Ресей Украин қақтығысы бұл Ресей мен батыс арасында қарым-қатынастағы дағдарыстың өршу ғана емес, сонымен қатар посткеңестік және де Еуропадағы Ресей мен ақш арасындағы геосаяси мүдделер қақтығысының жалпы бастауы. Ресейдің Украина басып тұруы туралы айтатын боламын. Көрмес бұрын каналға тіркеліп кетіңіздер. Ресейдің соғыстағы мақсаттары қисынсыз не империализм деп бағалайды. Путиннің Украина қарсы соғыста мақсаттың кең аумақты жаулы болу және басып алу, Ресейдің империя ретіндегі даңқын қалпына келтіру. Ресей Федерациясының қысқа мерзімді мақсаттары соғыс кезінде Украинаның тәуелсіздігін жоюдан бастап, спиративтік ДХР мен ЛХР-дің қолдауға, соның ішінде Донецк пен Луганск облыстарының барлық аумақтарын басып алуға дейінгі өзгерді. Шапқыншылық кезінде жарияланған мақсаттардың өзгеруі Ресей Федерациясының басшылығының өзінің шынайы ниеттерін жасар деп болжайды. Шапқыншылық басталғаннан дейін және одан кейінгі Ресей басшылығы көптеген түрлі саяси мақсаттарды тұманды және де тіпті бір-біріне қайшы келетінді айтты. Шапқыншылықтың алғашқы мақсаты демилитаризация және де дезинфикация Донбасс халқының қорғау мақсатына айтарлықтай ерекшеленді. Украина басшылығының жауапкершілігі тарту үшін айтылған саяси мақсат, ақш пен НАТО ықпалының әсіреуі, предестированный дәлізін кесілу және тағы да басқа туралы айтылды. Путиннің көзқарасы Ресейдің жеңісі және оның жаһанды күші рөлін алуды. Путин шабуылдарының мақсаты және оларға жету жолдарының әдейі анық емесін тұжырымдайды. Ресей Федерациясының шабуылының бастапқы стратегиялық мақсаты ретінде зерттеушілер Киевті басып алу, Украина қарулы күштерін жеңу және де Киевте Ресей Федерациясының достық режимін орнату деп айтады. Ресей Федерациясының әскерлері Киевке солтүстік пен солтүстік шығыс және де күшті соққылармен кіріп, Донбасс пен Қырымның оңтүстігін терең серпілістер жасауға тырысып, тез және жойқын соққы стратегиясын қолдауға тырысып. Шапқыншылықтың бастапқы стратегиялық мақсатына қол жеткізілген жоқ. Батыс барлаушылардың пікірінше, Ресейдің бастапқы жоспары Зеленскийдің үмітінің құтылу және ауыстыру мақсатына бірнеше бағыттаған толық ауқымда шабуыл болды. Жоғарыда басшылықта Украина әрекеттері адалдығын сенді. Ресей шенеуніктері жариялаған соғыс мақсаттары уақыт өте келе майдандағы жағдайдың өзгеруіне байланысты өзгерді. Шапқыншылықтың басталғаннан кейін, екі аптадан кейін ресми мәлімдемелерде демилитаризация және де дезинфикация туралы ескертулер сирек қолдана бастады. Шапқыншылықтың мақсаты Ресей Федерациясы батыс елдері мен Украина құрған әскери қауіптен қорғау, Донбасстағы соғысты аяқтау және ДХР мен ЛХР халқын қорғау деп жарияланды. 25 наурызда Ресей тарапы Ресей әскерлерінің басты мақсаты Донбасс аумағын толық бақылау орнату деп мәлімдеді. 22 сәуірде Ресейдің оңтүстік шығыстағы ауқымды шабуыл туралы ақпарат пайда болғаннан кейін орталық әскери округ әскерлерінің қолбасшысының орынбасары Рустем Миникаев арнайы операцияның екінші кезеңі мақсатты Қырымға құрлық дәлізін және пресервтегі тағы бір шығуды қамтамасыз ету Донбасс пен оңтүстік Украина толық бақылау орнаты деп мәлімдеді. Орыс тілді халықты қудалау фактілерде атап өтілді. Украина армиясын тең жеңіп, Киевті алу мүмкін болмағандықтан Ресей әскерлері қала құрылысына ауыр шайқастарға түсіп, жабдықтауда қиындықтарға тап болды. Украина үкіметін құлатудың басты мақсатына жете алмай, шығындардың артуы мен қарсылықтың күшеюіне ұшыраған Киев қоршауы Ресей Федерациясы үшін стратегиялық маңызын жоғалтты. Нәтижесінде сәуір айының басында Ресей Донбасты толық бақылауға алуға назар аударып отырып, Киев, Черногов және Сумма облыстарын әскерін алып кетті. Сапқыншылықтың екінші кезеңінде басқа стратегиямен басталды. Тез және жойқын жеңісті есептеу соғыстың сарқылуына ауыстырылды. Оның міндеті жаудың ресурсын азайту, экономика мен армияны әсер ету. Бұл кезеңнің таза әскери мақсаттары онша өршіл емес. 2022 жылдың 23-27 қыркүйегінде Украинаның Донецк, Луганск, Херсон, Запорожье облыстарының Ресей әскерлері басып алған аумақтарына оларды осы мақсатында әлемдік қауымдастық мойындамаған жалған референдумдар асығыс өткізілді. Осыдан кейін 2022 жылдың 30 қыркүйегі мен 5 қазан аралығында Ресей бұл аумақтарды аннексиялау туралы жариялады. 2022 жылдың 12 қазанында Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясы Ресей Федерациясының референдум деп аталатын маңызды ұйымды айыптап, Украинаның аумақта тұтастығын қолдайтын қарар қабылдады.
Чақпан 2022 жылы Украина уақыты бойынша таңғы сағат 5:00, Мәскеу уақыты бойынша таңғы сағат 6:00. Сәл бұрын Путин Украинаның шығысында әскери операция бастау туралы шешім қабылдаған хабарлады. Соғыс жарияланған кейін бірнеше минуттан кейін Киевте, Харковта, Одессада және де Донбасста жарылыстар орын алды. Ресей Киевте, Харковте және Днепрдегі аэродромдағы әскери штабтар мен әскери қоймаларға қанатты және баллистикалық зымырандарды ұшыратты. 6:30-дан кейін орыс әскерлері Харков қаласының маңында құрлықпен басып кірді. Сағат 7:40-та BBC басқа дерек көздерге сілтеме жасай отырып, Ресей әскерлерінің Украинаға Беларусь жеріне де кірген хабарлады. Украина шекара күштері Луганск, Сумы, Харков, Черногоров және де Житомир қалаларына нысандарға шабуыл жасағандығы сондай-ақ Қырым жеріне де шабуылдар туралы хабарлады. Сағат 7:00-де жақын президент Зеленский Украинаға әскери жағдай енгізілген хабарлады. Украинаның әуе кеңістігі азаматтық авиация үшін толығымен жабылды. Ал Еуроодақтың авиациялық қауіпсіздік агенттігі бүкіл аумақты белсенді қақтығысы аймағы деп санады. Зеленский Ресеймен бүкіл дипломатиялық қарым-қатынасы үзетін мәлімдеді. 25 ақпанда Ресей бейбіт тұрғындардың шабуыл жасаймыз дегесе, Киевте бірнеше қаладан тұрған үйлерге снаряд түсіп, Украина жұрт босып, Еуропаға қаша бастады. 27 ақпан Ресей президенті Владимир Путин елдің ядролық қаруын дайындап қоюға бұйрық берді. 28 ақпан Беларусьте Украина және де Ресей арасындағы келіссөздер басталды. Украина Ресейден соғысы дерек тоқтатуды және территориялық тұтастығын бұзбауды талап етті. Ал Ресей тарабы Қырым, ДХР, ЛХР тәуелсіздігін мойындау, унификация мен демилитаризация талаптарын қойды. Келіссөз әлі жалғасып жатыр, әзірге нақты шешім жоқ. Украина қарсы өз әскери қимылдарын 23 ақпаннан 24 ақпанға қараған түні бастады. Елдер арасында соғыс қазірдің өзінде жалғасуда. Біріккен ұлттар ұйымының Международный правозащитный және де правозащитный организация халықаралық гуманитарлық ұйымдарының хабарлауынша, Ресей әскерлері Украинаның тұрғын аудандарына, ауруханаларына және де басқа да әлеуметтік инфрақұрылым нысандарына зымырандық соққылар жасады. Шапқыншылық ірі көші-қон дағдарысын тудырды. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметтері бойынша Украинада 7,186 миллион босқын кетті. 8 миллионға жуығы адам ішкі қоныс аударды. Бірқатар журналистер шапқыншылықтың екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан бері Еуропада ең үлкен әскери қақтығыс деп атады. Ресейдің әрекеттері әлемнің көптеген мемлекеттері мен ықпалды халықаралық ұйымдарын қайта айыптады. Біріккен ұлттардың бас ассамблеясындағы 11/1 қарары Ресейдің әрекеттері айыптап, оны агрессор мемлекет деп таныды. Және өз әскерлерінің Украина аумағына шығаруға шақырды. Қарарға 141 мемлекет дауыс берді, 5 мемлекет қарсы дауыс берді, 35 мемлекет қалыс қалды және де 12 мемлекет дауыс бермеді. Бірқатар мемлекеттер Украинаға әскери көмек көрсете бастады. Гаагадағы халықаралық қылмыстық сот Украина аумағында Ресейдің әскери қылмыстарын тергеуді бастады. Нәтижесінде 2023 жылдың 18 наурыз күні Путинге тұтқындауға ордер берді. Ресей қарулы күштерінің мүшелері айыпталған Бучадағы қырғындардың дәлелдерін тапқаннан кейін Украина президенті Владимир Зеленский Ресей-Украинаның геноцидіне айыптады. Шапқыншылық Ресейде және де әлемде соғысқа қарсы наразылықты Ресейде бақта цензураға ақш еуропалық одақ және басқа да елдердің Ресейдің қарсы жаңа санкцияларына соның ішінде елдің әлемдік экономикадан ішінара оқшалануына Ресейдің бірқатар спорты және басқа да халықаралық іс-шараларға қатысудың шектеуге әкелді. Сондай-ақ Ресей үшін ауыр экономикалық салдары болды. Украинада соғыс экономиканың құлдырауына, әуе және теңіз көлігінің жұмысын тоқтатуға және басқа да бірқатар жағымсыз салдарға әкелді. Украинаның қоршаған ортасына және Украинаның мәдени мұрасына үлкен зиян келтірді. Әлемдік ауқымда шапқыншылық және онымен байланысты санкциялар халықаралық сауданың төмендеуіне, азық-түлік пен энергия бағасының күрт өсуіне әкелді. 2023 жылдың 23 маусым күні Вагнер-Рек тобы Ресейге қарсы көтеріліс бастағанын белгілі болды. Олигарх Евгений Пригожин басқаруында бұл жекеменшік әскери компанияның 24 маусым күні Дондағы Ростов қаласына жеткен жариялады.
25 мың әскерімен бірге Мәскеуге барып көтеріліс жасау жоспарлады. Пригожиннің өзі Украинаға шабуының негізсіз болған ел басшылығы Ресей халқын алдап отырған айтқан. 24 маусым күнінің соңына қарай Беларусь президенті Александр Лукашенкомен бірге өткен сайлау кезінде Вангер Жек тобы Ресей үкіметімен бірге келісіп жасап оларға жылжуын тоқтатып, әдеттегі орналастыру орындарындағы қайтуға келісті.